Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда Дархан Рахымжан. Абай облысы Ақсуат ауданындағы жайылы мен шабындыққа шегіртке қаптаған зиянкестер шамамен 7000 гектарды басып алды. Ал Қостанай облысында шегірткеге қарсы 82000 гектар аумақ өңделді. Өңірдегі ресми органдар егіс алқаптар мен шабындықтарға ешқандай залал келмегенін айтты. Зерттеу барысында зиянкестердің 100000 гектар алқапқа қауіп төндіру мүмкіндігі анықталып, өңдеу жұмыстары қолға алынды. Алқаптарды бақылау, дәрілеу үшін де шілде айының соңына дейін созылатын болады. Который случай был в Жангелдинском районе, поселок Токанай. Жангелдин ауданындағы Токанай ауылының маңындағы жағдайға байланысты айтарым, одан ауыл шаруашылығы алқаптарына зиян келген жоқ. Ең жақын егістік 100 шақырым қашықта. Шегірткенің шамадан тыс көбеюі 50 гектар жерден байқалды. Бүгінде толық жойылды. Түркістан облысында да шегіртке таралады деген аумақ түгел дәріленді. Зиянкестер қайта бой көтерген соң мамандар 10 шақты күннің ішінде жоспарлы аумақтан бөлек 61000 гектар жерге қайтадан улы химикат шашты. Соның арқасында Арыс қаласында зиянкестерден келетін қауіп толық сейілді. Жұмыс тиянақты болуы үшін енді мамандар Келес, Шардара ауданы аумағындағы 9000 гектардай жерді қосымша залалсыздандырмақ. Атыраудағы шаруалар субсидиядан қағылғалы отыр. Бұған ауыл шаруашылығы министрлігінің жаңадан қабылдап жатқан ережесі себеп. Жалпы аумақта 3200 қожалық болса, оның тек біреу ғана сүт тауарлы шаруашылығына жатады. Ал қалғанының барлығы етті тауарлы бағытта жұмыс істейді. Құжатта Атырау, Маңғыстау және Қызылорда облыстарында сүт тауарлы бағыттағы қожалықтарға субсидия берілсін деген ұйғарым бар. Егер бұл өзгеріссіз қалып, құжат мақұлданатын болса, шалғайдағы шаруалардың жай қиындайды. Шүлейт аймақта күнелтіп отырған қожалықтар ірі сабақты мал азығына берілетін субсидиядан айырылып қалмақ. Бізде де солтүстік Қазақстан облыстарымен, Қостанай облыстарымен, мына көршілес Батыс Қазақстан мен Ақтөбе облыстарын салыстыруға келмейді. Олардың жеріне егіс шығады. Бағып отырған малымыздың бәрін түгел қыстан аман есен шығару үшін бұның біріншіден құнарлығы азықтық өлшемі жетіспегеннен кейін біз мына көрші Батыс Қазақстан облысынан, Ақтөбе облыстарынан, Қостанай облыстарынан біз құнарлы мал азығын алуға мәжбүрміз. Қағидаға енгізілетін талапта сүтті тауарлы деген сөзді алып тастаса, мал асыл тұқымды мал өнімдеріне деген бір сөзбен қосылса, жарайды болды. Сонымен бәрі жүре береді. Бұл өз қалған жергілікті жерде қаржыландырылатын мәселе. Соның шешеді деп айтады. Ал ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдері бұл мәселе бірнеше мәрте талқыланды, әр өңірдің жағдайын саралап ортақ шешім шығарылды дейді. Тек қана жаңағы төтенше жағдай орын алған кезде деп отырмыз, немесе аномальды жаңағы қолайсыз ауа райы жағдайлары болған кезде ғана субсидия беріледі деп отырмыз. Етті бағыттағылар олар далада жайылатындықтан кейін біз бұл субсидияны қарастырып отырған жоқпыз. Алматыда бір топ бала аулада автотұрақта тұрған көлікті қиратқан. Әлеуметтік желіде тараған бейне жазбада жасөспірімдердің көлікті әдейі зақым келтіргені анық көрінеді. Автомобильдің шанағына мініп, алдыңғы терезесінен теуіп шытынатты. Қалалық полиция департаментінің қызметкерлері кішкентай бұзақыларды анықтады. Қазір оқиғаның басқа да мән жайы анықталып жатыр. Енді көлік жүргізушілеріне келтірілген шығынды балалардың ата-аналары өтеуі тиіс. Биылдан бастап мектеп түлектеріне аттестат цифрлық нұсқада беріліп жатыр. Ол EGOV Mobile қосымшасында қол жетімді. Ол үшін алдымен мобильді қосымшаға кіріп, білім сервисін таңдайсыз. Әрі қарай менің балаларым деген бөлімге өтіп, яки 9-11 сыныпта аяқтаған балаңызды таңдап аттестатын көре аласыз. Орта және жалпы білім беретін туралы құжат ата-аналар мен заңды өкілдер үшін толықтай қол жетімді. Корея президентінің елімізге мемлекеттік сапар аясында Қасым Жомарт Тоқаев пен Юн Сок Йоль Корей қазақ өнерпаздарының гала концертін тамашалады. Президенттер алдымен ұлы дала алтыны көрмесін аралады. Онда түрлі тарихи жәдігерлер мен Есік қорғанынан табылған алтын адамның киімі қару жарағы қойылған. Мәртебелі меймандар қазақ тазысына ерекше көңіл бөлді. Жой
Содан кейін президенттер қос Қазақстан мен Корей өнер ұжымдарының концертін тамашалады. Бағдарлама барысында екі елдің 20-ға жуық шығармасы орындалды. Шетел композиторларының туындылары мен әлемге әйгілі опералардан үзінділер қойылды. Бірнеше хореографиялық композиция ұсынылды. Концертті Корея ресми делегациясының өкілдері және еліміздегі этномәдени бірлестіктің мүшелері де тамашалады. Ну, очень много сходств. Казах пен кәріс әр түрлі ұлт өкілдері болғанмен мәдениетіміз бір-біріне ұқсас. Біз үшінде үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсету маңызды. Байқасаңыздар, қазақ тілі мен кәріс тілінің сөйлем құрылымдары да ұқсас келеді. Әдет ғұрыптарға келер болсақ, шілде қана той бізде де тойланады. Кілемнің үстіне кітап, қамша, аспап секілді түрлі заттар қойып, бала өз таңдауын жасайды. Осындай ортақ дүниелердің көптігінен болса керек, кәріс диаспоралары қазақ жерінде жылдар бойы тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Таза Қазақстан жалпы ұлттық науқан аясында қолға алынған рут эстафета Жамбыл облысында жалғасты. Өңір бойынша 900 шақырым жол тазартылған. Белсенділер мен еріктілер аймақтағы жолдан 3 күнде 70 тоннадан астам қоқыс жинапты. Аманат партиясы мен жастар рухы жастар қанаты бастамашы болған эко-керуен бұған дейін Қарағанды облысындағы бірнеше қаласы мен елді мекендерінде болған еді. Ең көп қоқыс Балқаш Приозерск бағытындағы тас жолдан жиналыпты. Аталмыш акция Қонаев қаласында түйінделетін болады. Бұл акция туралы біз әлеуметтік желіден көрдік. Және де бұл акцияға өзіміз ғана келген жоқ, біз Шығанақ ауылына 30 шақты еріктіні алып келдік. Және де қазіргі таңда жол бойын тазалап жатырмыз. Эстафетаны бүгін қабыл алдық. Жалпы Жамбыл облысынан 100-ден астам ерікті шығып, жолдың екі жағын қоқыстан тазаладық. Жалпы 10 тоннадан аса қоқыс тазартылды. Одан бөлек Шығанақ ауылында ауыл тұрғындарының мәселелерін тыңдау аясында қабылдап жүріп жатыр. Мәселелерінің күрделілігіне, шешілуіне байланысты міндетті түрде өз жауабын берілетін болады. Диснейдің тағы бір анимациялық фильмі қазақ тіліне аударылды. Бүгіннен бастап еліміздің барлық кинотеатрларында ой жұмбақ туындысы көрсетіле бастайды. Балаларға арналған базарлықтың басты кейіпкерлерін Санжар Мәдиев, Рүстем Жанаманов, Луина сынды актер әншілер дыбыстаған. Мұнда қазақ тілінің қолдан саясын әсіресе балалар арасында сирек қолданылатын төл лексиканы орнықтыруға жол ашатын мысалдар көп. Дисней және Пиксар студияларының мультфильмдерін киностудия өз қаржысына аударған. Бұған дейін олар мемлекеттік тапсырыспен немесе жеке қаражат есебінен дубляждалған еді. Шамамен осындай жобаларды ұстауға, музыкалық емес жобаларды ұстауға, шамамен 15 күннен 35-40 күнге дейін кетуі мүмкін. Осы фильмге жалпы мәтінді ең бірінші бастап кезеңдегі мәтінді аударудан соңғы осы правка дейді ғой, соңғы қосымша сәттерді жасаңға дейін бас аяғы 30 күндей уақыт кетті. Киностудия биыл Диснейдің «Муана 2», «Муфаса», «Арстан патша» анимациялық фильмдерін өз қаражатына қазақ тіліне аударып жатыр. Жалпы Дисней жыл сайын әр фильмнің түрлі тілдердегі 30-ға жуық нұсқасын дайындайды. Қазақ тіліне 2011 жылдан бері аударылып келе жатыр. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Ұлттық арнадан ақпарат күтіңіз. Алда ауа райы мәліметі. Армысыздар, студияда Мөлдір Әбдірейм, назарларыңызға бейсенбі 13-ші маусымға арналған аурай болжамын ұсынам. Солтүстікте күн ала бұлтты, Петропавл мен Көкшетауда күнді 26-27, түнде 15-16 градус жылы. Қостанайда күндіз +30, түнде +16, Павлодарда күндіз 0-25, түнде 14 градус жоғары болады. Қарағандыда жаңбыр жауады, ауа температурасы күнде 20, түнде 12 градус жылыны көрсетсе, Жезқазғанда көшпелі бұлт шығып, түнде 15, күндіз 26 градусқа көтеріледі. Шығыста жауын шашын, Семей мен Өскеменде күндіз +25, түнде +14. Батыста жауын шашынсыз, Орал мен Атырауда күндіз 34-35 градус ыстық, түнде Оралда 20, Атырауда 26 градус жылы. Ақтөбеде күндіз 0-33, түнде 17, Ақтауда күндіз 32, түнде 25 градус жоғары болады. Оңтүстікке қарай ойысақ, Талдықорған мен Қонаевта жаңбыр жауады, термометр бағаны күндіз 28-29, түнде 17-18 градус жылыны көрсетеді. Қызылорда мен Түркістанда күн ашық, күндіз +31, түнде +19, Таразда күндіз 28, түнде 16 градус жылы болады.
Мегаполистерде. Шымкентте күн ашық, күндіз плюс 31, түнде плюс 19, Алматы өткінші жауын жауы мүмкін. Күндіз 0-ден 28, түнде 17 градус жоғары болады. Астанада да аздап жаңбыр жауады, сынап бағанасы күнде 22, түнде 14 градус жылыны көрсетеді. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.